Бүгін сыртқы істер министрі Ержан Қазыханов АқШ-тың орталық бюро мекемесінің бастығы генерал Джеймс Матисті қабылдады. АқШ әскери біздің елге Орталық Азия мемлекеттеріне сапар аясында келген. Тараптар Қазақ елі мен АқШ арасындағы стратегиялық әріптестіктің қарқынды дамып келе жатқанын атап өтті. Сондай-ақ бүгін Ержан Қазыханов ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының бас хатшысы Николай Бордюжаны да қабылдады. Тараптар ұйымға мүше мемлекеттер сыртқы істер министрлері кеңесінің Астанада өткелі отырған басқосуына әзірлікті пысықтады.